құрметті жанкүйерлер, міне бүгінгі кештің шарықтау шегіне де келіп жеттік. Осы бокс кешінің тұздығына баланған WBC тұжырымдамасы бойынша чемпиондық белбеуді сарапқа салатын боксшылар шаршылаңға шықты. Біздің батырымыз қазақтың мақтанышы Данияр Елеусінов және Джон Нойнай, филиппиндік боксшы. Енді Данияр жайлы айтып жатуды қажет емес шығар. Барша қазақ таниды. Әуесқой бокстағы мүмкін боларлық барлық жүлдені, барлық шың басын бағындырған Данияр кейін кәсіпқой боксқа бет бұрып, міне, әзірше жеңілістің ашы дәмін татқан жоқ, 33 жаста, ал оның қарсыласы Джон Нойнай қарсыласынан Даниярден сәлі ғана кіші, 28 жаста, бірақ тәжірибесі жетіп артылады, бұл жігіттің де осал емес, Нойнаймен де санасуға болады, оны Даниярдың өзі де жекпе-жек алдындағы әңгімесінде айтты, я қарсылас өте төзімді, кіл мықтылармен айқасқан, кәсіпқой бокстың ыстығында суығында көрген тәжірибелі боксшы, сондықтан да оны әбден зерттедім, осал түсінде білемін, мықты жақтарында білемін, сондықтан бұл кездесудің қызықты да тартысты өтеріне ешқандай күмәнім жоқ деген болады. Міне, қазір бірден шыға салған бетті Данияр далғым тылда, Нойнайда қарап қалып жатқан жоқ. Енді филиппин боксы десе, ең бірінші ауызға оралатына бізге әрине кәсіпқой бокстағы бірінші кезекте Мэнни Пакьяо ойға оралады. Мэнни Пакьяо мен де қазақ боксшылары жұдырықтасқан. Серікжан Ешмағамбетов тіпті сол Манила төрінде бір құлатып алғаны да тарихта жазылып отыр. Сол Филиппиннен тағы бір боксшы келіп отыр. Біздің чемпионға қарсы, олимпиада чемпионы, әлем чемпионы, Азия чемпионына қарсы қолғап түйістіруге қаймықпай Алматының төріне келіп отырған Джон Нойнайда осал емес. Көреміз енді жекпе-жек қалай өрбейтінін, міне бұған дейінгі жекпе-жектеріңде қызығы да болды, тартысы да болды, көрдіңіздер. Барлық жігіттер аралас жекпе-жектен MMA-дан келді десек, ал бұл екі боксшы мен нағыз кәсіпқой боксшылар. Енді нағыз кәсіпқой бокс көргілеріңіз келсе, чемпиондық жекпе-жекті тамашалағыларыңыз келсе, осы кездесі көгілдір экран Қазспорт арнасы қосулы болсын, көгілдір экран алдында болыңыздар. Данияр Елеусінов біраз үзілістен кейін шаршылаңға қайта оралды. Ресми соңғы жекпе-жегін 2021 жылы өткізген болатын. Данияр Елеусінов сол кезде чемпиондық белбеуінде WBA тұжырымдамасы бойынша чемпиондық белбеуге де иелік еткен, бірақ енді кейін сол атағын дер кезінде қорғап қалмаған үшін әлгі аталған ұйым белбеуді Даниярдан алып қойған болатын. Міне, біраз үзіліс салып, Данияр Елеусінов қайтадан шаршылаңға оралып отыр. Қазір бауырдан әдемі соққы жасады, Джон Нойнай бірден орнынан тұрып үлгерді. Әлі қуануға ертерек, өйткені Джон Нойнай өзінің қателігін жақсы біледі. Енді алдағы раундтарда, алдағы уақыттары осы қателігін қайталамауға тырысады. Оған әрине Данияр Елеусінов мүмкіндік берсе. Даниярды айттық, барша қазақ жақсы біледі дегенді, жалпы жанұясымен спортшы Данияр Елеусінов өзін сол бала жастан әкесі Марат Елеусінов баптайтынын білеміз. Олимпиада алдында, жалпы көптеген жарыстардың алдында Даниярмен талай сұхбаттасқанбыз. Ең бірінші кезекте өзінің алғысын әкесіне жеткізетінін айтып келе жатыр. Міне сол Марат ағамыз әлі де Даниярдың жаттықтырушысы, көріп отырсыздар. Данияр ғана емес, бұл жанұяда Дәурен Елеусінов бар ағасы, ол да кәсіпқой боксшы. Бірнеше жекпе-жек өткізіп үлгерді осы шаршылаңда. Тіпті Даниярдың анасы да бір кездері дене шынықтыру сабағынан мұғалім болған. Ендеше отбасымен міне осылай спортқа жақын болған Данияр әуесқой бокстағы барлық биікті бағындырғаннан кейін енді кәсіпқой бокста шың басына шыққысы келеді. Құрметті көрермендер, міне қазір қайталап көрсетілімдерді тағы байқалап отырсыздар, бірінші раундта қалай керемет барынша жасырауға тырысқан, бірақ енді соққы өте күшті болды, сондықтан да енді нокдаун ашуға бұл жерде төрешілерге тура келді. Екінші раунд басталды. Данияр жайлы айтты қой, жанұясымен спортқа жақын дегенді. Міне енді кәсіпқой бокста біраз кішкене енді промоутерлармен арада біраз келісімдер болмай, Даниярдың
шаршыланға шығалмай жүргеніне де біраз уақыт болды. Данияр бик белестерді бағындырғысы келеді дегенді айттық. Үлкен жекпе-жектер өткізгісі келеді, бірақ промоутерлар енді осы уақытқа дейін Даниярға ондай кереметте үлкен бір жекпе-жектер ұйымдастырып бере алған жоқ. Енді міне қайтадан Данияр қолғабын киді, шаршыланға оралды және үлкен дайындықпен келгені көрініп тұр. Тіпті осы олимпиада қарсаңында Данияр Елеусінов әуесқой боксқа қайтып оралып Парижге барады дегенде әңгімелер айтылып жүрді, бірақ Даниярдың әкесі Марат ағамыз айтты, енді олимпиадаға өз еңбегімен жолдама алған спортшылар барады, Даниярдың ондай әзірше жоспары жоқ, әлі келісімін берген жоқ, дайындық үстінде, спорттан алыстаған емес, әлі қолғабын шеге келген жоқ, Даниярдың әлі де жоспарлары бар деген болатын. Міне Даниярдың жоспарларын біліп отырмыз. Тағы белбеу үшін, чемпиондық белбеу үшін шаршыланға шығуға әргіз дайын екенін айтты және промоутерлар осы жекпе-жекті Алматы аренада ұйымдастырып берді. Бүгінгі кештің басты жекпе-жегі. Бірінші раунд артта қалды, міне екінші раунд. Нойнайды да айттық қой, Нойнай кәсіпқой рингте 23 кездесуде жеңіске жеткен, төртеуінде қарсыласына есе жіберсе 11 кездесуінде нокаутпен жеңіпті. Енді есептей беріңіз, ендіше Нойнайыңызда осал емес. Және кімдерге ұтылды? Лиам Уилсонға алдымен техникалық нокаутпен жеңіске жеткен, соңғы жеңілісін айтып отырмыз. Және екінші жекпе-жегінде 2022 жылдың наурыз айында сол Лиам Уилсонға ұпай санымен есе жіберген болатын. Одан кейін соңғы жекпе-жегін осы жылдың мамыр айында өткізді. Жапон Джин Сасакиге қарсы сол жекпе-жекте қарсыласына ұпай санымен жол берген болатын. Нойнай бұл енді Токиода өткенін ескерсек, бұл жекпе-жектің әрине жергілікті жанкүйерлер алдында Сасакидің басымдылығы байқалғанын білеміз. Сол ашық жеңілістен кейін міне Алматыға келіп қазір Данияр Елеусіновті ұтып WBC тұжырымдамасы бойынша чемпиондық белбеуді алып кетсем деп жоспары бар екенін кешегі баспасөз мәслихатында айтты филиппин боксшысы. Даниярдың техникасын, шеберлігін жақсы білеміз. Олимпиада чемпионы болған кезде білесіздер, қабағының жарылғанына қарамастан финалда өзбекстандық Шахрам Гиасовты қалай ұтқанын. Тіпті Даниярға да екі дүркін олимпиада чемпионы атанатын әрине мүмкіндік бар еді, бірақ сол олимпиада ойындарынан кейін Данияр кәсіпқой боксқа ауысуды жөн санады. Бастамасы да жаман емес, кәсіпқой бокста да Данияр бірнеше жекпе-жек өткізіп, әлі жеңілістің ашы дәмін татқан жоқ дегенді айттық. 11 жекпе-жек өткізді, 11-інде де қарсыластарынан басым түсті. Соңғы жекпе-жегін елордада аргентиналық Хуан Эрнан Лиалға қарсы өткізіп, IBO тұжырымдамасы бойынша чемпиондық белбеуді жеңіп алған болатын. Айтты, бірақ бұл ұйым, аталған ұйым дер кезінде чемпиондық белбеуді қорғамаған үшін белдікті қайтып алып қойған болатын. Енді міне бүгін тағы Даниярға келесі белбеуді алатын мүмкіндік туып отыр. Да, третий раунд. Данияр Елеусінов. И его соперник Джо Нойнай. Уже Жандос много рассказал, но я еще раз повторюсь, да, то, что Данияр Елеусінов завоевал на любительском ринге, все, что можно было, он завоевал, и некоторые даже дважды, я уже об этом говорил. Ну и, конечно, это последнее достижение, это золото Олимпийских игр в Рио в 2016 году. После этого он перешел на профессиональный ринг, провел он 11 поединков. Последний поединок это было 2 года назад, даже 3 года назад, в декабре 2021 года проходил в столице нашей. На кону тогда стоял пояс чемпиона мира по версии IBO. Ну, соперником был тогда у него аргентинец Хуан Эрнандо Леал. Выиграл тогда очень уверенно Данияр Елеусінов. Ну и, конечно, спустя времени, за то, что своевременно не защитил данный пояс, ну и был лишен этого пояса.
Ну и, конечно, долгая пауза была у Даниара. Мы это видели, конечно, писали. И, конечно, и журналисты, когда же будет следующий бой. Конечно, потому что все-таки надежда есть на Даниара Елисинова, что он еще взойдет именно на вершину профессионального бокса. И мы видим, какой хороший он в форме. И сейчас он очень уверенно боксирует. Да, был разговор о том, что и, возможно, и предлагали ему, конечно, о том, чтобы вернуться и на любительский ринг, вновь попробовать себя на Олимпийских играх в Париже. Об этом уже Жандос говорил, да, отказались, конечно. Ну, выбран был путь именно профессиональный бокс. Здесь и неплохо сейчас проявляется Даниар Елисинов. И соперники были у него хорошие в Америке. Мы это знаем. И тот же первый это был Ноан Кит, американец. Потом далее был Золтан Шаба из Венгрии. Ну и, конечно, там один из сильных был Алан Санчес. И мексиканец довольно очень сильный проспект. Ну, очень уверенно тогда победил Даниар, отправив его в технический нокаут в пятом раунде. Ну и Джулиас Индонго, который был в свое время чемпионом, которого тоже Даниар очень хорошо, уверенно отправил в технический нокаут во втором раунде. Да, много тогда говорили и писали про Даниара Елисинова, конечно, знали и знают на сегодня его на профессиональном ринге соперники. Ну и на кону сейчас стоит пояс WBC Peace, да, который в случае победы дает право уже боксировать за пояс WBC Silver, которым на сегодня владеет не кто-нибудь, а Сулейман Сисоко. Это французский боксер, который в рейтинге находится первым после чемпиона Марио Барриоса из Америки. А ведь когда-то в Рио в полуфинале именно Даниар Елисинов побил Сулеймана Сисоко. Да, хороший тогда был перформанс у Даниара. Мы знаем, когда в полуфинале он получил травму. Да, было рассечение лба над бровью, да, и зашили. И в финале показал настолько красивый бокс, насколько техничный. Перебоксировал тогда не кого-нибудь, а Шахрама Гиасова, который сейчас тоже находится на первой строчке именно по версии WBA после чемпиона Эмайнтаса Станиса из Литвы. И сейчас все впереди Даниара Елисинова. Да, была долгая пауза, но эта пауза, возможно, только и пойдет на пользу для Даниара Елисинова. Все-таки подготовился. Все-таки есть эта жажда. Вот и сейчас это заметно. Даниар Елисинов это из тех боксеров, наверное, которые на ринге, это вот своего рода хищник, который вот прям, можно сказать, рвет соперника. Хорошо читает. Вот посмотрите, насколько защита у Даниара. Это вот американский стиль. Очень контролирует, очень свободно. Да, видно, что филиппинец очень скован. А ведь филиппинец очень непростой боксер, очень крепкий. Да и филиппинская школа бокса, она не слабая, да, что и на любительском ринге, что и на профессиональном ринге. Сейчас очень много и профи-боксеров, которые показывают неплохой бокс именно в Америке. Ну и, конечно, есть легендарный, который уже давно на пенсии, это Мэнни Пакьяо. Вот хорошо сейчас Даниар Елисинов пошел в атаку, провел серию ударов прямых. Да, умеет Даниар, когда нужно включать именно вот этот жесткий бокс. Да, левша и довольно неудобный левша. Вот хорошо и по корпусу сейчас провел серию, сразу же перевод. Хорошо сейчас и по корпусу. И печень проверил. Остается менее минуты. Вот хорошая серия. Пропускает филиппинец, пропускает.
Да, подустал. Видно, находится филиппинец в неком ступоре. Все уже. Похоже, у нас будет досрочная победа. Да. Положил, но посмотрим, выдержит ли. Да, еще раз хочется повторить именно тот выход. Именно Олимпийские игры в Рио в 2016 году, когда Даниар Элюсинов выступал. Тогда многие комментаторы и обозреватели писали, что он настолько высококлассный боксер. Присутствие его боксерского IQ. Да, ну, не кто-нибудь его хвалил. Даже в свое время дал хорошую оценку именно не кто-нибудь, а Флойд Мейвезер, который находился именно там, в Рио. Говорил, да, что ему очень импонирует именно стиль Даниара Элюсинова. У него изначально еще и на любительском ринге было предрасположение на профессиональному боксу. И вот этот тайминг, его защита, его передвижение. У нас впереди еще 6 раундов. Хороший раунд, да. Хорошо потрепал Даниар, филиппинец, это чувствуется. Филиппинец уже подустал. Хватит ли у него сил вообще на последующий раунд? Ну, такое ощущение, что Даниар хочет пройти всю дистанцию. Почувствовать для себя, насколько мы видим. Ведь Даниар-то может форсировать, когда нужно. Хорошее попадание. Попадает-то он очень жестко. Он может продолжить, но у меня такое ощущение, что он просто для себя хочет проверить и пройти дальнейший раунд. Как ты считаешь, Андрей? Я хотел Даниар Карсласын кайденге декенен сунда жетебилді. Карсласында осы уақытқа дейін 20-дан аса жекпе-жек өткізген шығар, бірақ дәл Даниар секілдің шамасы шебер боксшылармен кездеспесе керек. Сасып қалды, ешқандай міне мүмкіндік берер емес. Даниар қарсыласына өте жылдам, барлығын бапкерін қойып берген жоспары бойынша міне қарсыласын әбден сабады, былайша айтқанда. Енді Джон Ойнойға қазір бұл спортшыда төзімді деді, қанша төзімді болғанымен енді төртінші, үшінші раундтағы жойқын соққылар міне екінші нокдаунда қашуға тура келді төрешіге. Тағыдам не бүйірден бірінші соққа. Қай жарының қалай қорғанарын білмей жүрді. Джон Ойнай қазір Даниярға қарсы ішті жапса бет ашық қалады, бетті жапса бауырдан ұрып жатыр. Не, әбден есін алып болды қазір жылдам соққыларымен. Я, желкеден ұрға болмайды деген дауысша ескертті. Енді Даниар әдей ұрған жоқ әрене. Қазір өзі. Я қазір егер Даниярға осы раундта жекпе-жек аяқтау керек деген тапсырма берсе, мүмкін аяқтайтын бе? Қазір өзінің шама деңгейін байқап көру үшін мүмкін раундтарды да уақытты да созып жүру әбден мүмкін. Алдағы болатын үлкен жекпе-жектерге дайындықты өзінің төзімділігін байқап көру мақсатында. Бірақ енді Джон Ойнайдың да төзімді боксшы екенін Даниярдың өзі әбден зерттеген ғой. Соққыны жақсы көтеретін, қаншама соққы тиіп жатыр жақтан. Қайтпайды, алғымдылады, қанша таяқ жеп жатса да. Филиппин боксшысы. Енді Ойнайға дайыр ене оңай емес. Алыстан аттелетіп келгенің ен жергілікті Алматының климатына да мүмкін әлі бой үйрет ала қоймаған шығар. Даниар шашылаңды сағынып қалғанын көріп отырмыз. Сондықтан да болар осы жекпе-жекті бірден мерзімнен бұрын аяқтай салмай, кішкене уақыт сөзіп шашылаңды сезініп қайтадан біраз уақытты терлеп көріксіздігі келетін секілді. Міне, мына жерде жылдам соққылар, қарша бораған соққылар қазір Ойнайға еңсе тіктеуге ешқандай мүмкіндік берер емес тіпті. Боксшының өзі емес, бапкерлері жекпе-жектен бас тарту әбден мүмкін. Осындай жағдайларды көргеннен кейін поляк қазысы қазір көбіне сол Ойнай қалаңдайды.
Бұл раунд тартта қалды қазір. Сәл кейінге шегірді Даниэр. Өте ширақ. Даниэр таңғылықты дайындық жүргізгені көрініп тұр міне. Бұл раундта да атойлап жүріп отты десек. Еш қателеспейміз қарсыласын. Я орда бұзар жастан асқан Даниэрға енді промоутерлер үлкен жекпе-жектерді ұйымдастырып беруі тиіс. Даниэрдің да көздегені сол, мақсаты сол, кәсіпқой бокстың да шыңына шығу. Ойнаймен болған осы жекпе-жектен кейін Даниэрға үлкен жекпе-жектерге шығатын мүмкіндік болады деп есептейміз. Қаншама соққы қалды міне қазір Филиппин боксшысы оң көзі де қазір ақырын жабылып бара жатыр. Жоқ, біздің айттық қой жекпе-жек барысында. Боксшының өзі аяғына дейін жұдырықтасқысы келетін шығар, бірақ бапкерлер Даниэрдің әлгі бір жойқын соққыларынан кейін бапкерлердің өзі бас тартуы мүмкін дегенді. Сол шамасы қазір Филиппин бапкерлері денсаулығын ойласа керек, дұрыс шешім, өте дұрыс шешім. Көріп отыр, ешқандай мүмкіндік жоқ. Даниэр Елеусіновке қарсы ойнайға. Бұдан ары қарай дәл осылай таяқ жейтін болса, ойнайдың денсаулығына да қауіп төнуі мүмкін. Дұрыс істеді қазір бапкерлер. Ал Даниэрдің көңілі толмайды. Егер олай болатынын білгенде қазір раундтың барысында бәрін бітіретін едім ғой деп отырған шығар ішінен. Әлі де міне сенбей отыр. Енді Даниэрға да айтып отырмыз ғой, біраз жұдырықтасу керек болды, сағынып қалғаны көрініп тұр. Шаршылаңда қаншама үзіліс болды дегенді айттық. Соңғы жекпе-жегін аргентиналық Хуан Эрнан Леалға қарсы өткізген чемпиондық ол кездесуде де атойлап жүріп отқан болатын. Бұған дейін де енді 11 жекпе-жек өткізді, мына 12-ші жекпе-жегінде жеңіске жетіп отыр. Енді Даниэрға мықтылармен шығуға тура келеді. Оны өзі де сұрайды. Промоутерлер әзірше мұндай үлкен жекпе-жектерді ұйымдастырып бере алмай отыр. Әуесқой бокстан Қазақстан Федерациясының президенті Шахмұрат Мөтәліп те қазір Даниэрді құттықтауға шаршылаңға шыққан екен. Дебют кездесуін Даниэр тағы да естеріңізге сала өтейік. 2018 жылдың 28 сәуірінде өткізген америкалық Нова Кит тайқын басымдылықпен ұтып, одан кейін 2-1 венгер боксшысын ұтты Золтан Шабо мен Габор Горбичті. Америкалық боксшылар мен жұдырықтасты Ришард Хикс пен Мэтт Догертиді. Мексикалық Сильверио Ортисті да жеңді. Енді міне Филиппин боксшысын тайқын басымдылықпен ұтып, Даниэр Елеусінов кезекті белбеуін беліне тақты. Бұл енді соншалықты беделді белбеу болмауы мүмкін, дегенмен де үлкен жекпе-жектерге жол ашатын белбеу деп ойлаймыз. Құрмет көрсетті қазір, боксшылар бір-біріне құтты болсын дейміз, жеңіс. Да, досрочная победа, мы видели, похоже, это было. Технический нокаутом. Все-таки команда филиппинца снялись. Можно сказать, no mas было, да, в действии, да. Да, и видели, конечно, насколько разный уровень, да. Мы видели, насколько Даниэр в хорошей форме. Я услышал, что жекпе-жек аяқталды. Енді Даниэрдің келесі үлкен жекпе-жектерінде сәттілік тілейміз. Я құрметті көрермендер, Қазспорт арнасы тікелей эфирдегі жұмысының ауысымен аяқтайды. Сіздермен бірге болған комментаторлар Жандос Айтбайұлы мен Әділет Кибаш. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.